Бүгінгі бейбіт өмір үшін етігімен қан кешкен аталарымыздың ерлігі ұмытылмайды. Қаламыздағы санаулы соғыс ардагерлерінің бірі Ғизат Тоқтабаев. Елін қорғау үшін екі жасын үлкейтіп көрсеткен ол 1942 жылы майданға аттанған. 16 жастағы өрімде жігіт қолына қару алып шайқасқа кіреді. Соғыстан кейін де күйреген елді қалпына келтіру ісінде белсене еңбек етіп абырой арқалаған. Жасы 90-нан асқан майдангерді облыс әкімінің орынбасары Руслан Хамбаров арнайы құттықтап барды. Ардагерлер, отан үшін от кешкен, қайран ерлер. Бүгінгі ұрпақ әнге қосқан ардагерлеріміздің бірі Ғизат Тоқтабаев. Ол 1942 жылы небәрі 16 жасында майданға аттанды. Үш рет ауыр жараланса да жауынгерлік саптан кетпеген. Бейбіт өмір үшін бір көзін жоғалтқан, тіпті бірнеше жыл бойы басында оқ болған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Руслан Хамбаров майдангерді құттықтап, құрмет көрсетті. 97-ге келген ақсақал алғыс сезімін білдіріп, баталы тілегін арнады. Балалар, шағарларымыз бақытты болып өссін, Қазақстан көркейе берсін. Тек бір соғыс болмай, ешбір шатақ болмай, аман саулықта болса, менің тілегім сол. Ол сендер үшін, сендер жасындар. Амандықта, саулықта болу беріндер. Менің енді ешқандай арманым жоқ. Мен бұл дүниеде жалғыз қалған адам едім. Ағайым соғыста қайтыс болды, Саратов облысында жатыр. Ал мен сол бастан оқ десе де 15 жыл солық басымда тұрып, сонда да аман қалып, Құдайдың енді бір құтқарғаны шығар. Ғизат Тоқтабаев маршал Чойковтың қарамағындағы әскерде болған. Тіпті Украинада 53-ші армияның құпия бөлімінде қызмет еткен. Қауіп қатерге толы жылдарды аман есен өткізген ол бейбіт өмірде де белсене еңбек етті. Ақтөбе облыстық филармония ұжымының ардагерге құрметі мерекелік концертке ұласты. Қарт жауынгер болса терезеден тамашалады. Көршілері мерекелік тілектерін арнады. Мына ардагерлер енді азғантай қалды ғой. Қалғандар аман болсын, ел халқы аман болсын. Соғыс күнде енді бәрі кетті ғой, әкелеріміз бәрі, аталарымыз бәрі. Енді қалғандар аман болсын, ел жұрт аман болсын. Бүгін біз үшін, барша қазақстандық үшін ұлы күн, ұлы мереке. Бұл сан мыңдаған ұрпақ үшін ұлы мереке. Бүгін біз үшін жанын пида етіп, қасыққаны қалғанша еңбек етіп, ерлік көрсеткен атамызды құттықтауға келдік. Біз атамызбен осы бір ауданда орналасқан мектепте қызмет атқарамыз. Жалпы ешкімде еш нәрседе ұмытылмайды. Барша ақтөбеліктерді осы ұлы жеңіс мерекесімен құттықтаймын. Айта кетейік, жеңістің 76 жылдығы қарсаңында соғыс және тыл ардагерлеріне ақшалай төлем берілді. Облыс әкімінің орынбасары мұндай құрмет жалғаса беруі керек дейді. Әрине енді ардагерлерді сыйлау, құрметтеу, оларға қамқорлық жасау біздің басты міндетіміз. Өкінішке орай уақыт өз дегенін жасайды. Енді былтыр бізде 32 ардагерлер болса, биыл соның тек 20-сы қалды. Енді олардың ерлігі естерімізде мәңгі сақтаймыз. Енді біздің ұрпағымыз, біздің келешек болашағымыз осы ұлы жеңісінің мұрагерлері болып табылады. Сол себептен енді осы ерлікті ұмытпауымыз керекпіз. Бүгін ардагерлерді ардақтайтын мерекелік іс-шаралар облыстың барлық аумағында өтіп жатыр. Ал біз бейбітшіліктің туы биіктен желбіресін деген майдангер Ғизат Тоқтабаевтың тілегін барша ардагерлердің батасы деп ұғындық. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.